шанхай ынтымақтастық ұйымын жаһандық экономикалық платформаға айналдыруымыз керек президент қасым жомарт тоқаев саммитте осындай бастама көтерді өткен әлемдегі технологиялық жетілген тұтыну көлемі ең үлкен әрі қарқынды дамушы елдер осы ұйымға мүше әлемдік ішкі жалпы өнімнің төрттен бірі тиесілі яғни 23 триллион доллардан асады табиғи байлық та кем емес сондықтан экономикалық ынтымақтастықты түрлі формада дамытуда қазақстан қолдайды соның ішінде тасымал азық түлік және энергетика қауіпсіздік мәселелеріне президент арнайы тоқталды осы тұста ұйымның тиімді экономикалық және тасымал жолдарын дамыту жөніндегі ынтымақтастық тұжырымдамасының бекітілуін үлкен жетістік соның аясында қытай мен еуропаны жалғайтын темір жолдың және транскаспий халықаралық бағытының мүмкіндіктерінің артуын айтып өтуге болады бұған қоса қазақстан мен қытай арасында 3-ші темір жол өткізу бекетін салу жоспарланған қасым жомарт тоқаев шанхай ынтымақтастық ұйымындағы мемлекеттерді осы мүмкіндік қолтып пайдаланып, атсалысуға шақырды успехом в деле улучшения логистической взаимосвязанности шанхай ынтымақтастық ұйымы елдердің тиімді экономикалық және көлік дәліздерін дамыту жөндегі ынтымақтастық тұжырымдамасының қабылдануы өзіра логистикалық байланысты жақсартудағы маңызды жетістік болды әңгіме қытай еуропа бағыты және транс каспий көлік бағыты бойынша темір жол тасымалы сондай ақ қазақстан мен қытай шекарасында үшінші теміржол салу жоспары болып отыр